соны ойласаң қайтеді қарақалықтың қамын. Не деген налог мынау? Үйіңді сатсаң налог төле, малыңды сатсаң налог төле, машинеңді оталдырсаң налог төле. Енді ешқандай жейтін іштеңкелерің болмағаннан кейін енді қарақалықты тонайын дедіңдер ма? 37 жылы, 36-37 жылы Сталиннің уағында бір ешкісін сауып отырған ешкісіне шейін тонап алып кетіп еді, тартып алып кетіп еді. Сол заманға келатырсыңдар ма? Неғып отыр ана қарны қапиған парламенттегілер осы заңды қалай алмай шығарды? Бір кило картошканың килосы 500 теңге болды қазір. Қаяққа қарап отырсыңдар? Сауда деген кетті, шек жоқ, қымбатшылық кетті. Тұрақтандыру деген болмай ма? Баяғыда прескурант деген болған, магазинде вермишельдің килосы мынандай, қанттың килосы мынандай. Сендер онақ нәрсені арзандатыңдаршы, онақ нәрсені тұрақтандырыңдаршы. Май, қант, шай, вермишель, күріш, сабын, порошок, басқаның керек жоқ. Байлар жей берсін бана-мана кевейді. Сендер соны тұрақтандырсаңдаршы. Не деген сұмдық мына, не деген қымбатшылық. Халық көтерілмесін. Көтерілсе, оңбайсыңдар бәрін. Қырып тастай алмайсыңдар халықты. Ол үшін жауап бересіңдер. Халық мына қымбатшылықтан көтерілсе, ешқайсыңды аямайды. Шығады бәрі. Арадай талай. Сол керек болып отырма сендерге. Не деген налог мына, түсіріңдер мынаны. Бағаны тұрақтандырыңдар. Қарындарыңды қапет пішілдап жейді. Сендер құсап 2 миллион, 3 миллион айлық алып атқан жоқ ауылдағылар. Күндерін зорға көріп отыр. Төлейтін газы бар 40 мың, 50 мың. Жейтін еті бар. Киімді қоя қой. Тамаққа жеткіземей жатыр елдер. Оны төлемесен келеді, газыңды қырқып кетеді, светіңді қырқып кетеді. Ал заңды тағы мынандай қойғасыңдар. Заңды шығарады екесіңдер, халықтың қамына қарамайсыңдар ма жағдайына?